Бүгінгі күн дәл осылай қазақтың мұсылмандығы шала болды. Исламның қағидаттарын толық ұстанбады деп одыраң ой айтатындар кездесіп жатады. Әрине, бұлар 90-шы жылдардан бері келген секталық сенімдерді ғана мойындайды. Ғасырларға бой тартатын біздің болмысымызды қабылдағысы келмейді. Сол себепті қазақтың барлық салт-дәстүрін күстәналайды. Өздерінің сенімі келгенге дейінгі қазақты кәпірге шығарғысы келеді. Ассалому алейкум ардақты ағайын. Бұл Иман айнасы бағдарламасы. Ислам келген уақытта пайғамбарымыз айтты, бір қолында қару, бір қолында Құран алып келген жоқ. Ол бүгінгі күн енді тек қана Қазақстан, бүкіл жер жүзіндегі мәселе деп айтса да болады. Қай жерде тұрақтылық, тыныштық болатын болса, ол жер дамиды. Дін. Ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің. Соңғы кезде асыл дінді қасіретке айналдырғысы келетін топтар төбе көрсетіп жүр. Олар сан ғасырдан бері бірін-бірі толықтырып, біте қайнасқан діл мен дәстүрдің арасына от тастай бастады. Мақсат арада қақтығыс тудырып, ұлттың руханияты мен тұтастығына сызат түсіру. Өзіміздің ғасырлар бойына жалғасып келе жатқан діни ұстанымдарымызға, діни жаңағы өзіміздің мазхабымызға, діни көзқарастарымызға қайшы жаңа қазір осы заманда, кейінгі замандарда, кейінгі жаңағы жылдарда пайда болып жатқан осындай ағымдар, бұның барлығы жобалар. Жаһандану құбылысының белгілі бір элементі деп те қарауға болады бұл жобаларды. Қазақтың дін ұстауы әлсіз болды деген уәж түбірімен қате пайым. Керісінше, біздің бабалар дінге берік, ділі мықты жұрт болды. Мұны айтуымыз керек. Бұл біріншіден тарихи әділдік болса, екіншіден экстремистік пайымның қателігін паш етеді. Сонымен, бесінші тілек тілеңіз, бес уақыт, бес намаз біреуі қазақ алмасқа депті Бұқар бабамыз. Оразан қабыл болсын ұстаған жан деп жарапазан айтқан атамыз. Зекет берген. Пойыз жоқ, ұшақ жоқ. Атпен, арбамен арып ашып қажыса да қажылыққа да барған. Қысқасы, бес иман шартты толық ұстанған халықтың ұрпағымыз біз. Иә, мұнарлы мешітіміз көп болған жоқ, бірақ шапанымызды жайнамаз етіп сәждеге мың рет басымыз тиген қазақпыз. Қазақ құлшылықтан қалыс қалған емес. Мызғымас мінезіміз бен дінге беріктігіміз бүлінген дүниеден бүлінбей алып шығуға себеп болды. Патшалық Ресей қазақты шоқындырғысы келді. Қолынан түк келмеді. Қайта діндарлығымыз артып, мешіт медресенің саны көбейді. Кеңес заманында біз қалай аман қалдық? Жауап: имани иммунитеттің мықтылығынан. Енді осындай халықты шала мұсылман деуге дәті қалай барады? Не үшін мұндай одыраң ой айтып жүр? Мамандар дәстүрді күстәлаушы, мәзхаптарды мойындамайтын, өзгеден басқаның барлығын кәпір санаушы топтар террористік ұйымның ұяшықтары дейді. Яғни бұл жобалардың жаңағы мақсаты жалпы атап айтқанда мұсылман елдерінде мұсылман әлемін ыдырату. Мұсылман әлемін ыдырату, мұсылман әлемінде ешқашан тұрақтылық, тыныштық болмау керек. Қай жерде тұрақтылық, тыныштық болатын болса, ол жер дамиды. Ол жер өркендейді, ол жер гүлденеді. Ал тұрақтылық, тыныштық болмайтын болса, онда адамдар ғылымға немесе дамуға, өркениетке көңіл бөлуден бұрын өздерінің жан қайғысы, жаңа бас қайғысымен әуре болып кетеді. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл жаңа жобаның иелерінің мақсаты бұл теріс ағымдар, экстремистік ұйымдар болған жердің барлығында тұрақтылық болмау керек, тыныштық болмау керек, келесі кезекте олар дамымау керек, сол жаңағыдай артта қалған тұтынушы ел ретінде жүре беру керек олар. Көрдіңіз ба? А сосын келесі кезекте олар өздерінің жасап отқан өнімдерін сол тұтынушы елдерге әрдайым өткізіп, өздері байыған үстіне байып отыра береді. Әне, сарапшы айтып отыр. Террористік топтардың әрқайсысының артында белгілі бір мемлекеттер, арнаулық қызметтер тұрады деп. Күллі әлемде терроризм қаупының арта түсуінің ең негізгі себептерінің бірі мемлекеттер арасындағы бәсекелестік екен. Ең өкініштісі, кей жастарымыз бөтен елдің қолжаулығы болып кетіп жатыр. Дін абырой үшін жүрміз дейді. Шын мәнінде аят хадисті бұрмалап, бұларды құлақкесті құл етіп жатыр. Шымбайға батары өз қазағымызды өзімізге айдап салғаны. Ол бүгінгі күн енді тек қана Қазақстан, бүкіл жалпы қазір жер жүзіндегі мәселе деп айтса да болады. Біздің Ресейде де сол, басқа елдерде де сол. Бірақ та біздің енді ел ара шекара болғанмен дініміздің арасында шекара жоқ. Біз Ресейдің мұсылманы болайық, Қазақстанның мұсылманы болайық, басқа елдің мұсылмандары болайық, діннің арасындағы шекаралық жоқ. Ондай жаңағы мәселе қазір бізде де Ресейде де өте көп. Біздің де сол жаңағы күрес жүргізулеріміз сол өзіміздің
бұрындан бері келе жатқан осы дінімізді сақтап қалып, сол жастарды қалай аман алып қалсақ, қалай сол ағымға түсіп кетпесе, біздің де сол ойымыз, басымыздың ауруы сол. Қазақстанда ең алғашқы террористік акт 2011 жылы батыс өңірді бұрқ етті. Күштік құрылымдар жедел қимылдап, нағыз батырлық үлгісін танытты. Хош, содан бері 10-нан астам лаңкестік әрекет орын алыпты. Қамқиғаш оқиғалар кезінде 100-ге жуық әскери азаматымыз қаза тауыпты. Олар отанның тыныштығы үшін шейіт кетті. Жыл сайын Мейлпкрофт ұйымы терроризмдер индексін жариялайды. Осы мекеменің мәліметіне қарайтын болсақ, Қазақстан терроризм қаупі төменгі елдердің қатарында. Бұл мәліметке малданып отыра беруге де болмайды. Алайда асыра бағалау да жақсы нәрсе емес. Олай жасаған жағдайда қоғамда дүрбелең туу мүмкін. Үрей мен қорқыныш бұл терроризмге қолдау көрсеткенмен бірдей. Кез келген теракт бұл қоғамда ақпараттық үрей тудыру үшін жасалады. Соған негізделген. Біздегі күштік құрылымдар қандай қиын сәт тумасын, паникаға жол бермей, ең бастысы террористердің адымын аштырмай, сауатты жұмыс істеп келеді. Сенесіз бе? Жылына кемі 5-6 лаңкестік әрекеттің алдын алып, террорлық топтарды қапыда ұстап жүр. Негізінде не терроризм деген нәрсе жоқ, бұның барлық құралда. Бірақ дей тұрсақ та осы бір дінге келген жастарды бір қаттылықта байқаймыз, солай ғой. Пайғамбар саллаллаху қасында бір сахаба болды, анасы деген 10 жыл мен қызмет етпейді, маған қаншама қателік жасасам да, маған бір ретте бір уф деп есірткетпейді дейді. А Құранға қарасақ та, біз сені әлемге мейірімді, мейірім, рахымды етіп жібердік дейді. Енді діннің негізі осылай бола тұра. Неге бүгінгі заманда бұлар қатты да? Қатты, агрессивті. Себебі дін атын жамылғанымен шын діннен алыс бұлар. Естігенін дін етіп жүрген бейбақтар. Атам қазақтан қалған бір сөз бар. Бос арбаның сықыры қатты деген. Радикалды ағымда жүргендердің дені екі бет кітапшаны оқып, ары кетсе шетелдік шейх сымақтың бір-екі дәрісін тыңдап даңғырадай болып жүр. Білімінің таяздығын бұл кісілер өздері де сезеді. Бірақ әмірлері сен басқаны тыңдама, сені адастырады деп саналарын улап тастаған. Ал бұл тыйымды бұза алғаны білімін жетілдіріп, біраз уақыт өткеннен кейін дүниені кеңірек тани бастайды. Алғашқы кездегі дөрекілігін тастайды, ұялап, түсінеді. Саясатқа қарап, жағдайға қарап, өзінің бет-бейнесін өзгертіп, бірақ ішкі жан дүниесінде сол баяғы көзқарасында қалып жатқан адамдар бар. Бірақ сонымен қатар естіп, біздің өзіміздің уағызшыларды естіп, салыстырып, түсініп қайтып жатқан фактілер де өте көп. Өзіміз де күнделікті өмірде ондай жағдайлармен көптеп кездесіп жатырмыз. Мысалы, 5-6 жыл әлгі жат ағымның жетегінде жүріп, кейін уағыздарды тыңдап, сабақтарды тыңдап, олардың айтып жатқан сөздерімен біздің имамдарымыздың, бағанағы ғалымдарымыздың айтып жатқан сөздерін салыстырып, соның нәтижесінде қайтып жатқан жігіттер көп. Көп мәселе дінді дендеп оқымаудың салдары. Шала шарпы білімнің иесі экстремизмге де, терроризмге де өтіп кетуі оп-оңай. Енді қайтпек керек. Жастардың білімін көтеру керек. Дәстүрге аса маңыз беру қажет. Сосын бұл бәлекетпен қоғам болып күресу шарт. Қажет болса, мешітке қолдау көрсету, молда имамдарға шама жеткенше болысу. Міне, жеңістің кілті. Бұрын тек қана осындай қоғамдағы дін мәселесімен тек имамдар ғана жұмыс істесе, олардың қолдарында ешқандай заңдық, құқықтық, қаражаттық мүмкіндік жоқ. Қазір дін мәселесімен енді бірнеше органдар айналысып жатыр. Мемлекеттік мекемелер да осы үйлесіп жұмыс істеуінің нәтижесінде қазір біраз шаруалардың беті қайтып қалды. Қазір ең басты міндет осы салафизм, вахабизм деген бұрын өсіп баратыр еді. Қазір енді тоқтау бар. Негізі біз дінді қарап көре тұрған болсақ, бұл ислам діні терроризмге негізі қарсы да. Біздің дініміз тыныштықтың, бірімдіктің, ынтымақтың, бір еле мұсылман мұсылман демес, башқа діндің өкілін бағы сыйлауға, ұрматтауға шақырған дин. Ошондуктан біз айтат элек, терроризм, экстремизм бұл ислам емес. Ал эми ислам, терроризм, экстремизм емес. Бұл көрініштердің көпчілігі бізде жанақындай бір тарапты ойлану, же болса илимдин жоқтығы, Құранды жана хадисті тура түшүнбөстүктүн негизинен мына ошогон туура эмес пикирлер биздин шариятыбызга каршы нерселер келип атат. Мына ошолордун көрүнүштөрүнүн бири, мына радикал деп койсок болот,
Бұл жөнекөй бір момын мұсылмандарды кафырға шығару, аларды мұсылман емес деп тағы сөздер шығып атады. Шұқала қойды ұстанатын радикалдар көрші қырғыздың да бас ауыртар мәселесі болып отыр. Айырғалпақта ғайын қоғамның діни білімін көтеру арқылы, дәстүрді жаңғырту арқылы мәселені шешіп жатырмыз дейді. Радикалды ағымдарға тек білімнің таяздығынан ілеседі десек, қате болар еді. Алаң салушы топтарға жастар әлеуметтік жағдайдың нашарлығынан да барады. Әлгі діни топтар қармағына қарату үшін жас жігіттерге ақшалай көмек береді. Үй жайалуға жәрдемдеседі. Көмегі өткеннің сөзі өтеді емес пе? Көптеген жастарымыз Сирияға кетіп қалды, ол жасырын емес. Біздің көптеген жастарымыз сыртта жүр. Осылардың бәрін кезінде бақылаусыз қалдырғаннан кейін осы арбауға кетіп жатыр. Сонымен қатар енді ол тек қана бұның себептері діннен іздемеу керек. Бұның әлеуметтік себептері бар. Әлеуметтік себептері осы жағдайға итеріп жатыр. Мен Қазақстанда да, әсіресе Орта Азияда болып жатқан жағдайлар біз халықтың барлық әлеуметтік проблемаларын шештік деп есептемейміз. Сондықтан тек қана дінмен күреспеу керек. Бұл терроризмге итеретін себептерді жоюымыз керек. Егер сен сабаққа тұрақты қатысатын болсаң, дұрыс білім алып, ертең осы білімді еліңде тарататын болсаң, біз бағана кейбір елдердегі үлкен шейхтарға сен жайында жақсы пікір айтар едік. Сонымен сенің алдыңнан рызық есігі кеңінен ашылар еді деп осындай сөзді айтқаны өз құлағыммен естідім. Және сол кісілердің өздерінде қарайтын болсақ, басында уағызын бастаған кезде бағана жағдай, тұрмыс жағдайы нашар болды. Бірақ біраз төңірегінде шәкірттер пайда болып, сөзі естіле бастаған кезде жағдайының жақсарғанын біз көрдік. Сол кісілердің қазір мысалы үлкен өздерінің әлгі институт колледждері бар, бағана өздерінің балабақшалары бар. Көбінде секталар қарамағындағыларды сырттан қосымша білім алдырмауға барын салады. Анау имам бидғатшы, мынау ғалым емес. Тек түгіншені тыңда деп әмір береді. Бұл айтқанды орындамасаң тозаққа түсіп қаласың деп те шошытады. Қазір мұндай бүлікші топтардың әмірлері ұсталып, қамалып та жатыр. Дін мамандары оларды түрмеде жалғыз ұстау, қоғамнан оқшалау қажеттігін айтып отыр. Әлгі жат ағымның жетегінде жүріп, соның нәтижесінде түзету мекемелеріне түскен адамдарды басқа статьялармен түскендерден бөлек ұстауды негізі қарастыру керек. Неге? Өйткені ол отырған жерінде уағыздап отырады, түсіндіріп отырады. Мына адамның шариғаттан, мысалы жанында камерада бірге отырған адам шариғаттан сауаты жоқ, ешқандай білімі жоқ. Имамнан оны сұрай алмайды. Таңертеңнен кешке дейін әлгі өзінің уағызын жүргізе берген екен, сонымен әсерленіп шығу факторлары да бар. Сол үшін де жалпы осы өздерінің ағымын уағыздайтын адамдарды басқалардан бөлек ұстауды негізі қатаң қолға алу керек жалпы. Пайғамбарымыз кімде-кім білінушілікке, бұзақылыққа уағыздаса, ол адамзаттың ең сұмырайы деген екен. Құранда 20-дан астам жерлерде дәл осы бұзақылықтың жаман екендігін, жағымсыз екендігін айтқан. Демек бүлік бастау тыныштықты бұзу исламда үлкен күнә болып саналады. Ислам келген уақытта пайғамбарымыз айтып, бір қолында қару, бір қолында Құран алып келген жоқ. Бір қолында Құран алып келді. Екінші қолына хикметті алып келді. Пайғамбарымыз да Меккеге келген уақытта ол қолына қару алып шыққан жоқ. 13 жыл бойы сіз өзіңіз білесіз мысалға қаншама қиыншылықтарды көрседі, ешқандай қару көтерген жоқ. Бұлардың адамдарын өлтірді, азаптады. Бірақ соншама нәрсеге бұлар тырысты, қару көтерген жоқ. Одан кейін көшті, Мәдинаға көшті, мемлекет құрды. Қайда қару алып, тағы да қару алды ма? Қару алған жоқ. Бейбітшілікті. Ал енді содан меккеліктер келіп Мәдинаны тас-талқан қыламыз дегенде барып Аллах тағала айтты да, енді қазақша айтқан уақытта енді олар шабуыл жасаса сендер қарап тұрмаңдар, өз өздерін қорғаңдар, сендердің кеуделеріңде жан бар ғой деді. Кеңестік заман бай тарихымыздан айырды, тарихпен қоса діни тамыр үзілді. 70 жыл бізде үлкен ғұламалар болмады. Енді дін ғалымдар жетіліп жатыр. Енді жағдайымыз түзелуі керек. Себебі шын ғалым бар да шындық алға қадамдап емес қарыштап жылжиды. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні: ислам негіздерін білгіңіз келсе, шариғат шарттарын, Құранның қағидаларын меңгергіңіз келсе, жалпы ислам туралы білгіңіз келсе, межелі мекеніңіз мешіт болсын ағайын. Иман айнасымен бірге болыңыздар.